Народное радиода «Жұлдыз жорамал». Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға ертең, 2 ақпанға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Бүгін барлығы, отбасы мүшелері де, әріптестері де, достары да тоқтыны тыңдайтын болады. Егер сізге ұнамаса, күлімсіреуге мәжбүр етпеңіз өзіңізді. Торпақ. Күлкі өмірді ұзартады. Сонымен қатар торпаққа бүгінгі оқиғалардан өтуге көмектеседі. Әлсіздерді ренжітпеңіз, өйткені жер бетінде бәрі соншалықты өзгермелі. Тіпті сенімді адамдарға қарызға ақша бермеуіңіз керек. Егіздер. Адамдар көп жерде демалуға болады, өйткені дәл бүгін өте қажет нәрсе сізге. Бүгін егіздердің өмірінен от шашуды күтуге болмайды, олардың күні сабырлы өтеді. Шаян. Жаңа шеберлікті игеруге тырысыңыз, ол сізге оңай беріледі. Харизмаңыздың арқасында бүгін бәрінен құтыласыз, тағдырдан сыйлық күтпеңіз. Арыстан. Сіз басқалардың істерімен айналысқан сайын, өз проблемаларыңызды шешуде сәттілікке жету мүмкіндігі соғұрлым жоғары болады. Бикеш. Бұл күн шексіз қуаныш сыйлайды. Бикештер бүгіннен бастап ешқандай өзгеріс күтпеуі керек. Келіспеген жоспардан тыс шығындарыңыз болуы мүмкін. Таразы. Қуаныштың көз жасы болады. Тәкаппарлығыңызды асыра сілтеп жібермеңіз. Сары шаян. Егер диванға жатуға мүмкіндік болса, оны жіберіп алмаңыз. Басқалармен дауласудан аулақ болыңыз. Қақтығыстар алынып тасталмайды. Мерген. Мергендер, бүгін өзіңізді тыңдаңыз. Егер сізде қоңырауға немесе біреудің сұрағына жауап бергіңіз келмейтін сәт болса, жауап бермеңіз. Биліктен қосымша тапсырмалар келуі мүмкін. Бұл күн есіңізде қалады, өйткені жұлдыздар тосын сыйлар ұсынады. Тау ешкі. Маңызды мәселелерді шеше аласыз және барлық сұрақтарға жауап табасыз. Қарама қарсы жынысты көргенде бастарыңызды жоғалтпаңыздар. Су құйғыш. Бүгін жақсы көретін адаммен бірге өмір сүруге шешім қабылдайтындар бақытты болуы керек. Бүгінгі күннің бәрі суқұйғышқа жүгінуге тырысады. Жаңа бастамалар үшін өте сәтті күн емес, әсіресе серіктестікте. Балықтар. Сіз балалық шаққа орала алмайсыз, бірақ оны еске алу үшін керемет күн. Егер сізге ұсыныс түссе, бірден жауап бермеңіз, мұқият ойлануыңыз керек. Ақпанның 2-сіне арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Народное радиода «Жұлдыз жорамал».